Тип, берге бер. Берге бере. Берге. Таксисттер ойнап жүр ма саған? Ой, бля, жұма күні өтірік соқпақ қойса өйтіп. 1800 ғой, дұрыс па? 1900. 1800 деді. Кім? 1800 не қылып ана? 1900. 1800 бар, бауырым. 1800 дайындап қойған ақшаны. Бес адам алмаймын. Ренжімеңіздер, алмаймын. Ренжімеңіздер, Бала алмаймын. ғой, бала. Жоқ, ренжімеңіздер, алмаймын. Қызымыз ғой, қызымыз. Төрт Мәз адам ғой. алмаймын. Костюм бар ма? Бар, иә. Айтшы. 705. 1800 ғой, дұрыс па? 1900. 1800 деді. Кім? 1800 не қылып ана? 1900. 1800 бар, бауырым. 1800 дайындап қойған ақшаны. Басқа жоқ, бере алмаймын. Қалай? Онда кім заказ берді? Әкеңіз қайтарып кетемін мен. Бес 1900 берсеңші, бірақ. Жарайды. Бұл 200 теңге. Жоқ, менде комиссия ұстайды ол. Түсінесіз ғой? Маған Маған 1900-дан қазір менің счетымнан комиссия ұстап қояды. 705. Ага. Дұрыс па? Все, бұл. Бұл жігіттердің істеген істері дұрыс емес. 1800 теңге деп отыр, алдап отыр. Өйткені тапсырыс берілген кезде 1900 теңге деп көрсетіліп тұрған. Бұл платный ожиданиянікі емес, 100 теңгесіне қосылып кеткен. Тапсырыс ең басына тапсырыс берілген кезде 1900 деп көрсетілді. Мен 1900 теңгеге бұл тапсырысты алып келдім. Бір 10-15 километр жүрдім. Бұл ең арзан заказбен тапсырыс тарифі бойынша, доставка тарифі бойынша түскен тапсырыс. Бұл жігіттер алдап отыр ғой мені. Жоқ, мен айтып отыр, 1800 теңге бауырым көрсетіп отыр. 1800 теңге төлеймін дейді. Басқа ақша жоқ дейді. Мен айттым, қалай 1800 теңге көрсетіп тұр? Менде 1900 теңге көрсетіп тұр ғой деп оларға көрсеттім мен. Ал егер де олар айтса, бауырым, 1900 теңге, 100 теңгеміз жетпей тұр еді, бір жерге жоспарлаған едік, или мүлдем ақшамыз жоқ еді, 100 теңге, міне 1800 теңге бар десе, мен сол жарайды деп бере салар едім. 100 теңгеге мен байып кетпеймін, 100 теңгеге мен кедей болып қалмаймын. Мұнда просто алдағандары мені кішкене не задело дейді ғой орысша. Алдамаса, жігіттер міне осылай 100 теңгем жетпей тұр десе, бауырым, жарайды дей салар едім. Бірақ алдап отыр ғой. Менде 1800 теңге деп көрсетіп тұр дейді маған. Бұл кісілердікі дұрыс емес. Сонымен сол. Не температура, Джеки Чан, бейби. Жәкең артында сумка бар екен ғой. Жоқ, бес адам алмаймын. Ренжімеңіздер, алмаймын. Ренжімеңіздер, Бала алмаймын. ғой, бала. Жоқ, ренжімеңіздер, алмаймын. Қызымыз ғой, қызымыз. Төрт Мәз адам ғой. алмаймын. Қызымыз ғой. Ренжімеңіздер. Төлейік бола ма, болмай ма? Жоқ, Артық адам бар. жоқ. Артық адам бар. Жоқ. Мен шықпайын да. Ай, жоқ қой. Төртең артық Жоқ, адам жоқ, тұр мен. Ей, үйдің кілтін алдыңдар ма? Жоқ. Алмасын. Жоқ, біз үйге жоқпыз ғой. А. Керуен сүйіп жатырмыз ғой. Я мынаның ішінде балаға бағана киіндіріп еді, киіп алайын ба? Мынау да қатып қалған ғой, әйелдер. Қой, ұзын ғой. Бегалы. Мынау не ұзын Ә, ғой. бегалы. Түспей ма шашасы? Бегалы. Сен астаналық, Ай, сенікі не? Мен Ана- машинамен жүрген соң тастап кеткенмін ғой. Жоқ. Ана қазақтарды отырғызбадың ба жаңа түсіп кетейін деп тұрғандар. Бұл жақтан әлі жағдай Сен жоқ. сенің жаныңда ғой, түсінеді ғой жағдайыңды. Аналардай о не оба. Пеш аяққа емес, прямой қоса қоясың ба деп. Сол қолға төртеуміз кетіп қалған екенбіз ғой, ә? Мен тұнған жоқпын негізі. Случайно кетіп қалдым. Баламыз ғой, баламыз ғой дейсің ба? Қызым ғой дейсің. Қыздың өзіңнен де өте. Қой, айдын менен кішкентай. Ой. Кішкентай ғой. Да Еске алмайсың, ше, жатқан не? Сен кіре алмай жатып не ойлап отырмын ғой. Жоқ, есік ұстай алмай отырмын ғой, ұшып кетіп отыр ғой есік. Біз қай машинаға отырдық? Біз дұрыс отырдық қой. Заказ отменен. Все ма, индрайвер емессің ба? Яндекс па? Омарова ма? Омарова емес па адресің? Ой, Жоқ, келіп 5 минут күтіп кетіп қалдым ғой. Отмена берді. Қаншамен түсті плюс? 1100 ба? Блять, нахуй отмена түседі? Маған да сондай түсті. Омар бар ма саған? Отмена істеп жіберді, бля, келіп тұрмын қанша күтіп. Қанша уақыт болды күтіп отырғанға? Әдейі көп төлемей істеген ғой. 7 минут күттім ғой. 7-минутта отмена істеді ғой. Қазір келдің ба? Жоқ, 8 минут па бұрын келген, 10 минут. Не ма, оплата қалай, наличный ма? Наличный ғой. Үш әдейі істеп отыр ғой. Әдейі істеп отыр ма? Жаңа платный ожидание төлегісі келмей жатыр да. Айта салса, өзіне айрам деп айтты десе. Нет интернета. Бә, ишақ адамдар. Мазақ қылады істі. Е, көп жерде байқайсың ғой, барасың ғой, өйстіп тұрып отмена істеп жібереді ғой, кейін индрайвер келіп алып кетеді ғой оларды. Мен ана, бля, не жақта бір баланы ұстап алғанбыз, агрогородок жақтан. Бля, тип, берге бер, берге бере, берге, берге бер. Е, сен ана таксисттер ойнап жүр ма, не, а? Доступ в интернет возобновлен. Таксисттер ойнап жүр ма саған? Бе, сен екі машина шақырдың ғой жаңа, мені шақырдың ғой, Омароваға барасың ба сен? Заказ отменен. Кім ол онда? Ой, бля, е, жұма күні өтірік соқпай ақ қойса өйтіп. Омарова қанша деп шықты? 16 ма, қазір көремін. Если вот. 47 Б ғой. 7 ма? Себеп. Ал. Е, сенде платный ожидание болғаннан кейін сен Өздеріңіз көргендей, қуып жолаушы платный ожидание төлегісі келмей, бірінші водительдің заказын отмена қылып, екінші водитель, екінші такси шақырған ғой. Сол екінші такси келіп, жаңағы екеуі әңгіме соғып отырғанда, сол жолаушы шығып қалды да, бір адрес болғандықтан және екінші водительға риза болғаным, 1100 коэффициентпен түскенімен де, шық деді ғой, сол жолаушыны апармады, қу жолаушыны апармады. Бір какой-то платное ожидание 100, 150 теңге, 200 теңге төлегісі келмеген жолаушы отмена беріп, водитель күткен ғой, соны наличкамен отмена беріп, екінші такси шақырған ғой. А екінші әріптесіміз красавчик, ана жолаушыға айтты, түс деді. Тағы да бұл жалғасы болса, әрине, болса, саламыз арнаға. Кім тіркелмеген болса, тіркеліп қойыңыздар. Мұнда әдемі бейнероликтер, осындай бір оқиғаларды халыққа көрсетейік.